Кең далада өсіпті бір көк орман. Қысы жазы жас жапырақ оранған. Әр бұтақта сайрапты бір әнші құс. Әннен өзге ол байғұста жоқ арман. Сол орманның ортасында сыланып, бір ақ қайың тұрады екен бұралып. Ақ жүзінің әр қашып бір күні, күрсініпті көзі жасқа шыланып. Шықты, депті ол балта деген бір бүлік. Талды көрсе, салады екен қиғылық. Тиген жерін қияды екен қылыштай, тамырмен шабады екен күл қылып. Аман қалған талай бәле жаладан, көпті көріп көп жасаған кәремен. Тегін екен балтаның, деп сұрапты. Соған қарай бір амалын табар ең. Темір екен, жебір екен керемет. Темір болса, олай болмас керек еді. Сабын екен. Өзіміздің тал екен. Онда шырақ, содан келген бәл екен. Бәрібір ғой, мына дүние, мына бау, не көрсе де барлығына шыдар ау. Өзгелердің өші бар ма біреуде? Не болса да, өз ішіңнен шығады ау.